Сәлем, достар! Лимон қосылған судың пайдасы. Мына жеті ауру мазалағанда лимон қосылған су ішіңіз. Аш қарынға бір стақан лимон қосылған су ішу өте пайдалы. Әсіресе ағзаны қажетті дәрумендер мен минералды заттармен байытады. Біріншіден, иммундық жүйені нығайтады. Өздеріңізге белгілі, лимон С дәруменінің, яғни аскорбин қышқылы қайнар көзі. Суыққа қарсы күресетін, ағзадағы темірдің оңай сіңуіне ықпал ететін қасиеті де бар. Жалпы алғанда, лимон ағзаның қорғаушы күші десек те болады. Егер суға лимон араластыратын болсаңыз, сусынның құрамында микробты жоятын сапонин заты түзіледі. Нәтижесінде тұмауды, суықты емдеуге қабілетті келеді. Тұмау тиіп, суықтап қалсаңыз, дереу лимон қосылған су ішіңіз. Ол қақырықты сыртқа шығарып, тамақ ауруларын емдейді. Екіншіден, ас қорыту жолдарының жұмысын жақсартады. Егер ішегіңізде проблема болса, онда лимон қосылған су ішіңіз. Бұл сусын ішіңізді жүргізіп, ішек жолдарын тазалайды. Үшіншіден, ағзадағы pH балансты реттейді. pH дегеніміз – қышқылдықты өлшеу бірлігі. Адам ағзасының әрқайсысының pH мөлшері әртүрлі болады. Қалыпты жағдай 0-ден 14-ке дейін болуы керек. Егер сіз лимон қосылған суды үзбей ішіп жүретін болсаңыз, тап осы балансты қалыпты ұстайтыныңызға сенімді болыңыз. Мәселен, лимон шырыны құяң ауруының пайда болуына себепші болатын несеп қышқылын ретке келтіреді. Төртіншіден, теріні нәрлендіреді. Таңертең ішкен бір стақан лимон қосылған су теріге ем болады. Нақтырақ айтқанда, терідегі бөртпені, қарадақты, безеуді лимон суымен кетіруге болады. Лимонның құрамындағы С дәрумені қарадақтың кішірейіп, жоғалуына ықпал етеді әрі безеуді шығаратын бактерияның көзін жояды. Және де бесіншіден, ағзаны тазалайды. Лимон қосылған су бауырды тазалайтынын білесіз бе? Лимон қышқылы улы токсинді сыртқа шығарып, бауырды толық тазалайды. Сонымен қатар несеп жүргізетін де қасиетке ие. Несеп арқылы ағзаны бүкіл шлактан тазалауға қабілетті. Алтыншыдан, артық салмақтан арылуға көмектеседі. Арықтау үшін қымбат дәрінің көмегіне жүгінбеңіз. Бар болғаны таңертең бір стақан лимон қосылған су ішсеңіз, өзіңіз армандаған салмақ иесі боласыз. Өйткені лимон суы ішектің жұмысын жеңілдетіп, ас қорыту жүйесінің жұмысын жақсартады. Және де жетіншіден, деміңізді тазартады. Лимон қосылған сумен ауыз қуысын шаюды әдетке айналдырсаңыз, жуық арада ауыздан шығатын жағымсыз иістен арыласыз. Керемет қасиетке ие бұл су ауыз қуысындағы бактерияны өлтіріп, стоматологиялық ауруларды емдейді. С дәрумені асқазанның саулығын жақсартады. Сондықтан да аш қарынға бір стақан лимон қосылған су ішіңіз. Таңғы астан соң тағы да осы суды ішсеңіз, асқазан, ауыз қуысы ауруларын емдейсіз әрі деміңізді жақсартады. Аталған аурулардан айығып, өзіңіздің жас теріңіздің сұлу қалпын ұзақ уақыт сақтағыңыз келсе, онда үзбей лимон қосылған су ішіңіз. Басты байлығымыз – денсаулығымыз. Сау болсын, ешқашанда ауырмаңыздар!